Алға ауданы Тоқман Сай селолық округінің әкімі Нұрдәулет Жалашев әкімді қызметке 7 ай бұрын орналасқан. Жаңадан тағайындалған ауыл жетекшісінің нотариатты қызмет жүргізуге құқығы жоқ. Сондықтан ауыл адамдары кейбір құжаттарды нотариалды түрде растау үшін аудан орталығына барып жүр. Тоқман Сайлық басшы бүгін нотариаттық іс-әрекеттер жасау құқығын алу үшін әділет департаментіне келіп аттестация тапсырды. Аттестациядан өттім. Әрмен қарай енді жергілікті жерлерде мысалы өсиеттерді, сенім хаттарды қолдарды және құжаттар көшірмелерін куәландыруға құқығымыз бар. Ауыл аймақ әкімдері нотариаттық қызметтердің бәрін бірдей атқара алмайды. Олар тек сенімхат, өсиет, құжатқа қойылған қолды және құжат көшірмесін ғана растауға құқылы. Ауылдық округте әкімдердің көрсететін нотариаттық қызметі бұл соңғы заң жобасына сәйкес сол заң жобасында көрсетілген заңда сондағы тарифтерге сәйкес жүргізіледі. Нотариаттық іс-әрекеттер жасау құқығын беретін аттестация ауыл әкімдері үшін 2 жылда бір рет өткізіледі. Бүгін ертең бұл сынақты 38 селолық әкім тапсырады. Олар 3 сұрақ жазылған 40 билеттің арасынан бірін таңдап, білімдерін дәлелдеуі тиіс. Аттестациядан сүрінген әкімдер келесі сынаққа дейін ауылдарында нотариус болу құқығынан айырылады. Ендігі аттестация 2013 жылдың көктеміне белгіленіп отыр. Гүлвира Сетенова, Алексей Оразов, Тәулік.